Шағынгүл Мақсұтханқызы, Бекзат Мақсұтханның әпекесімін. Кеше сағат 11-лерде Бекзат Мақсұтханұлын өз ауласында екі полиция тонап кетіпті. Мен бұл жерде билікке Құдайдан қорқыңдар деп айтпаймын, өйткені 30 жылдан бері небір аталарымыз Құдайдан қорқ деп келе жатыр. Құдайдан қорқу үшін жүректе иман болу керек. Мен бұл жерде билікке аталы сөз айтпаймын, өйткені небір данышпан даналарымыз аталы сөз айтып келе жатыр. Ата бабаларымыздың арнамыздың дәстүрлі жолдарын, күрестерін түсіндіріп, әділдіктерін түсіндіріп айтып келе жатыр. Ата жолын түсіну үшін де аталы сөзге арсыз қарсы шығады деп, олардың арсыздықтарынан аталы сөз қонады деп ойламаймын, өйткені 30 жылдық тәжірибе дәлел болып келе жатыр. Енді заңды да айтып отырмаймын, өйткені заңды атқару үшін, заңды әділ басқару үшін және заңды үлкен дәрежеде түсіну үшін адамға бірінші адамдық керек, сосын кейін үлкен білім, қажыр қайрат, көкірегі ояу, көз ашық болу керек. Шарт болмағанда олардан осы үш қасиетті талап ету артық. Сондықтан мен бүкіл 300-ге сауын айтамын. Ұлы жүз үйсіндерге, кешегі Райымбек батырды тоғызған, Мұқағалидай ақынды тоғызған, қазақтың тұтқасы болған ұлы жүздерге сауын айтамын. Бүкіл халықаралық ұйымдарға, Бекзат Мақсұтханға араша түсуін талап етіңіздер. Орта жүздерге сауын айтамын. Қабанбайдай батырды тоғызған, 300 грамм болған Қабанбайдай батырды тоғызған наймандарға, бүкіл орта жүздерге үш қайтара дұғай сәлем. Кіші жүздерге сауын айтамын. Оба, атам заманнан керек бері қарай қолынан айза алып әділдік үшін күресіп келе жатқан міне тәуелсіздік кезінде де, кешегі қаңтарда да, Жаңаөзенде де жан алып жан берісіп әділдік үшін күресіп келе жатқан Адайдың батырларына, бүкіл кіші жүздің батыр ұл қыздарына сауын айтамын. Халықаралық адамдық қорғаулардан және әділеттік сүйетін елдерден Бекзат Мақсұтханұлына бір ауыз қорғаушы болыңдар, қолдаушы болыңдар және арашашы болыңдар деп сұраңыздар. Аласырмақты өздерің үшін саласыздар. Ертең ұл қыздарыңызды шетінен әкеп себепсіз тонап кетпес үшін осы бір ауыз халықараға дабыл қағыңыздар. Бір ауыз бір минут уақыттарыңызды қиыңыздар. Қалың елім, қазағым, сіздерге сенемін. Алдыңыздар Шағынгүл Мақсұтханқызы. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Мен Ерболат Майлыханұлы Байбосынов, Алматы облысынан. Заңсыз қамауға алынған Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтханұлына бостандық талап етемін. Мен тіркелмеген Атажұрт партиясының мүшесі Әлнұр Уәли Бекзат Мақсұтханұлының тез арада босатылуын талап етемін. Менің аты жөнім Бәрғазы Қазиоллаұлы, Жетісу облысының тұрғынымын. Мен мына заңсыз, себепсіз ұсталған Атажұрт партиясының мүшесі, басты жетекшісі Бекзат Мақсұтханұлына бостандық сұраймын. Бостандық берілсін. Мен Алматы тұрғынымын. Мына Бекзат Мақсұтханды тұтқындап деген, не үшін тұтқындағанды білмейміз, әйтеу қазағымыз, қазаққа жау болып тұрмыз ғой. Бостандық тілейміз, босатсын. Албаттан албат жазықсыз, қай жерге апарғанын білмейді. Азаматтар іздеп жатыр, анда барса анда дейді, мында барса мында дейді. Осы құрды несін қинайды өз, не істеп қойған. Тек әділдік сөйлеу үшін, әділдік сөйлеуге болмай ма? Бостандық тілейміз, бостандық берсін. Қинамасын азаматшаларымызды. Менің есімім Нұрлыбай Ербол, Жамбыл облысы Мерке ауданының тумасымын. Видео үндеу жолдау себебім Бекзат Мақсұтханды тез арада босатуларыңды талап етемін. Бұл билік адам ұрлау қылмысымен айналысады. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Мен Табыс Мағұрыпханұлы, Қазақстан азаматы. Бекзат Мақсұтханұлына
Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Максұтханұлына босандық беруін талап етемін және заңсыз қудалау тоқтатылсын. Ассалаумағалейкум алейкум қазақ елі. Мен Қазақстан Республикасының толыққанды азаматы Ағыз Атажұрт жетекшісі Бекзат Максұтханұлына босандық талап етемін. Мен Арзабеков Тұрар, Маңғыстау облысы Бейне ауданының тұрғыны. Бекзат Максұтханұлына бостандық берілуін талап етемін. Мен Толқынбек Құнанпияұлы, Қазақстан азаматы, Астана қаласының тұрғынымын. Және де тіркелмеген Ағыз Атажұрт партиясының қарапайым бір мүшесімін. Осы тіркелмеген Ағыз Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Максұтханұлына бостандық талап етемін. Және де заңсыз қуғындау, жазықсыз қуғындау тоқтатылсын. Бекзат Максұтханұлына бостандық. Бүгін 2024 жылы 2 тамыз. Мен Қазақстан азаматы Тұрысбек Мәулетпін. Мен Бекзат Максұтханұлына бостандық талап етемін. Бекзат Максұтханұлын ешқандай себепсіз ұстау Бекзат Максұтханұлының адамдық құқығына қиғаштық жасаған, адамдық құқықты бұзған есепті. Мен солай есептеймін. Және ешқандай себепсіз ұстап, бейне қарақолдар сияқты із тоссыз айналасындағыларға білдіртпей алып кету, бұл Қазақстан Республикасының ата заңына аяққа таптағанмен бірдей. Мен Қазақстан Республикасының ата заңының аяққа тапталуына қарсымын. Мен адамдық құқықтың аяққа тапталуына қарсымын. Және Бекзат Максұтханұлына бостандық талап етемін. Мен Нұрбек Қазбайұлы, Нағыз Атажұрт партиясының мүшесімін. Нағыз Атажұрт партиясының басшысы Бекзат Максұтханұлы себептен себепсіз қамауын тоқтатуын талап етемін. Және де дереу босатуын талап етемін. Қытайға жағатсуды доғаруын талап етемін. Бұл Алмас деген бауырларыңыз Тараз қаласынан. Ұлтым қазақ. Мен мынау үндеуімді үкіметке айтсам ба деп едім шамалы. Мынау бізді Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Максұтханұлын кеше не себепті, не үшін ұстағандары заңсыздықпен ұстағаны, заңсыздық және қамап отырғаны, және қай жерде қамап отырғаны белгісіз. Тағы үкіметтен сұрарым, Бекзат Максұтханұлын жедел түрде босатуын сұраймыз. Өйткені бұл қазақтың азаматтары ә деп аузын ашатын болса, соттай беретін болсақ, бізде кім қалады? Не себепті ұстап отырсыздар? Қай заңға бағынып соттап отырсыздар? Бекзат Максұтханұлын жіберуіңізді талап етеміз. Біз қазақ халқы болып. Қазір Бекзат Максұтханұлын ұстаңыздар, ертең басқаны ұстаңыздар. Бәрібір халықты жеңе алмайсыздар. Бұл өйткені халықтың жанайқайы. Халықты тыныш отырсын, көтерілмесін десеңіздер, халыққа бүйтіп шүйліге бермеңіздер. Бекзат Максұтханұлына бостандық талап етеміз. Мен Сыздықбаев Өмірбек Оразханұлы, Түркістан облысының тұрғыны. Бекзат Максұтханұлының қамалуына қарсымын. Жазықсыз қамау тоқтатылсын. Мен Ғалым Рақжанұлы, Қазақстан азаматымын. Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Максұтханұлына бостандық талап етемін. Мен Мейіргүл Әбдіғалиқызы, Бекзат Максұтханұлына бостандық талап етемін. Қазақстан Республикасының азаматы Ерғали Ермекұлымын. Мен жазықсыз тұтқындалған Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Максұтханұлына бостандық тілеймін. Тезірек босатылып шығуына қатаң түрде талап етемін. Бүгін 2 тамыз 2024 жыл. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Солтанбай Мұратбек, Жетісу облысы Кербұлақ ауданының тұрғыны. Кеше 1 тамыз 2024 жылы Атажұрт партиясының төрағасы Бекзат Максұтханды 15 тәулікке қамауға алынғаны бойынша, ақпарат бойынша өзімнің наразылығымды білдіремін. Себебі журналист, саяси белсенді Думан Мұхаммедкәрімнің сотына барған үшін ғана
Бекзат Максутханды қамауға алғаны ол заңсыз деп есептеймін. Сондықтан Бекзат Максутханға бостандық талап етемін. Мен Тұрсынбек Сатыбалұлы. Бекзат Максутханға бостандық талап етемін. Заңсыз қамалған Бекзат Максутханның босатылуын талап етемін. Мен Қазақстан азаматы Жүзбаев Ораз Әуесханұлы. Тіркелмеген Атажұрт партиясының Башысы Бекзат Максутханұлын заңсыз ұрлап алып кетіп соттағандарына қарсымын және оның тез арада босатылуын талап етемін. Менің аты жөнім Сәулетбек Қуандықұлы болады. Нағыз Атажұрт партиясының, тіркелмеген Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Максутханұлы ағамызды кеше тамыздың бірі күні себептен себепсіз тұтқындап алып кеткен және 10 күнге бас бостандығынан айырған. Мен Бекзат Максутханұлы ағамызды мұндай жаза қолдануына қарсымын, ешқандай себептен себепсіз. Және оны бостандыққа шығаруын талап етемін. Мен Ахмет Талғат Иманғалиұлы, Қазақстан Республика азаматы, Қазақстан Республика президенті, ұры президент Назарбаев Тоқаевтарға, генеральный прокурор, прокурорларға, КНБ-ға, мынау полицейлерге, оның жандай шаптарына, мынау сендерді Алла тағалам екі дүниеде жазалауыңа Алла нәсіп етсін. Елім жерім сатқан үшін, әділ үшін күресіп отқан азаматтардың бәрін абақтыға тұққан үшін кеше қаңтарда 2011-де 2022 жылы қарапайым халыққа оқ атқан үшін қанша балаларды, аналарымызды, апаларымызды, ағаларымызды атқан үшін сендерді осы дүниеде Алла Тағала жазаларын беруге нәсіп етсін. Баласынан айырылып қайғыдан қан жырып жатқан аналарымыз, солы сендердің қиналып өлгендеріңді Алла Тағала көруге нәсіп етсін. Ал кеше қаңтарда әділ үшін күресіп шахит болып келген батырларымыз, інілеріміз, ағаларымыз, апаларымыз, қарындастарымыз, сендердің түстеріне кіріп түнмен ұйықтамай сендердің бәрін жындыханаға түсуіне Алла Тағала нәсіп етсін. Алладан соны тілеймін. Елім жерімді халқымды сатқан үшін сендердің бәрін қатты қиналып азап көруіне Алла Тағала нәсіп етсін. Алтай Мұрат Маржанұлы. Тіркелмеген Атажұрт партиясының бас мүшесі Бекзат Максутханұлына бостандыққа шығуын талап етемін. Бұл заңсыздық. Мен Ағыбай Мұхамедхан, Қазақстан Республикасының азаматы. Қазір мынау тіркелмеген Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Максутханұлын тұтқындап соттап отыр. Мен осыған өзімнің қарсылығын білдіремін, босатылсын. Сонымен бірге мынау бүкіл қоғам белсенділерін заңсыз қудалау, соттау, соның барлығына қарсылығын білдіремін, босатылсын барлығы. Мен Ибрашева Гаухар Әбдінәбиқызы, Алматы қаласының тұрғынымын. Тіркелмеген Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Максутханұлына бостандық талап етемін. Мен Қайрат Жақыш, Қазақстан азаматы. Бекзат Максутханұлының заңсыз ұсталғанына наразылығымды білдіремін. Және тез арада Бекзат Максутханұлын босатуларыңызды талап етемін. Мен Қазақстан азаматы Қорғанбаев Досымжан, Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Максутханұлына бостандық сұраймын. Босатуын талап етемін. Мен Елемесұлы Еркінбек, Қазақстан Республикасының азаматымын, Алматы қаласының тұрғынымын. Мен заңсыз барымталанып кеткен Бекзат Максутханұлын тез арада босатуларыңызды талап етемін. Мен Алдажаров Шаймұхаммед, Қазақстан Республикасының азаматымын, Атажұрт партиясының мүшесімін.
видео жолдауға себеп болған нәрсе Атажар партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтқанды ешқандай себепсіз 10 күн қамауға алған бостандық беруін талап етем. Себебі біздің ата заңда 39-шы баптың 3-ші тармағында саяси себептер бойынша азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына қандай да бір түрде шектеуге жол берілмейді деп жазылған. Ата заңда конституцияға қарсы жұмыс жасап отқан адамдар жазаға тартылуын және Бекзат Мақсұтқанға бостандық берілуін талап етем. Мен Берікбол Тұрысбекұлы. Бекзат Мақсұтқан қанды қол қылмыскер емес. Тығып 10 күнге қамайтын. Сондықтан Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық беру деген сұраймын. Мен Қазақстан азаматы Нұржан Мұғаш, тіркелмеген Атажұрт партиясының басшысы Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық талап етемін. Оны заң зорлап алып кетіп, мына бандиттік билік ойларына келген істеп қамап отыр. Сондықтан дереу арада бостандық талап етемін. Алға Қазақстан! Мен Қазақстан Республикасының азаматы, Ақтөбе қаласының тұрғынымын, Арон Жасылан Қадырханұлы. Тіркелмеген Атажұрт партиясының басшысы Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық берілуін талап етемін. Өскемен қаласының тұрғыны Индира Мұхтар қызымын. 2 күн болды Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтқанұлын тұтқындағанына. Жазықсыз, ешқандай себепсіз, заңсыз тұтқында ұстап отыр. Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтқанұлын босатуын қатаң түрде талап етемін. Мен Алматы облысының тұрғыны Жарылға безіркеп, Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық талап етемін. Зейнелбек Тұрсынқан, Қазақстан азаматымын. Қазіргі қоғамымызда жүріп жатқан құзырлы органдар тарапынан азаматтық белсенділерге қарата заңсыз қудалаудың тоқтатылуын, тіркелмеген Атажұрт ұйымының жетекшісі Бекзат Мақсұтқанұлын тез арада босатуын қатаң талап етемін. Мен Қазақстан Республикасының азаматы, Астана қаласының тұрғыны Мақұлбеков Құдайберген Айызбекұлы, нағыз Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтқанұлы ағамызды босатуын талап етемін. Мен Шаймұрат Башақайұлы, Қазақстан азаматы, Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық сұраймын. Мен Қазақстанның азаматы, Тәукебаев Сатыбалды Кәрімұлымын, Қаскелең қаласынанмын. Мен мынау Бекзат Мақсұтқан бауырымызды нағыз Атажұрт партиясының жетекшісі ешқандай себепсіз қамап тастағандарыңа үзілді кесілді қарсымын, айналайындар. Мынау сұмдық қой. Ұры қарыларды 5 жыл 6 жылға соттап жатқанда ана Мұхаммед Кәрімді 7 жылға соттап жатсыңдар. Бұл не деген сұмдық заман болып кетті бұл. Мұның арты қалай болады? Бекзат Мақсұтқанды үзілді кесілді қарсымын оны жауып тастағандарыңа. Ол бір рецидивист емес, бір жау емес осы үкіметтің. Не деген сұмдық болды мынау? Не деген сұмдық, Алла мынау не деген сұмдық болды? Совет үкіметін де көрдік, ауыспалы заманды да көрдік, 30 жыл Назарбаевтың заманын да көрдік. Мынау не деген сұмдық болды мынау? Үзілді кесілді қарсымын. Оны он апарып қамап, ешкімге айтпай, қай жерде жатқанында айтпай, он сөткіге жабып тастағандарға үзілді кесілді қарсымын. Құрметті қазақ елі, мен Мағыз Ерболат Опиқұлы, Қазақстан Республикасының азаматым, Атырау қаласының тұрғынымын. Мен қазіргі таңда болып жатырған Атажұрт партиясының бас жетекшісі Бекзат Мақсұтқан ағамызды бостандыққа шығаруын талап етемін қатаң түрде. 2 күннен бері қамауда, себепсіз, заңсыз. Мен Бейімбет Нұрағылы, оңтүстік Қазақстан облысы Қазығұрт ауданының тумасымын. Тіркелмеген Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық талап етемін. 21-ші ғасырда Қазақстанда белең алып келе жатқан қуғын сүргін тоқтатылсын. Мен Өтепберген Мәметек, Қазалы ауданының тумасымын. Атажұрт партиясының басшысы Бекзат Мақсұтқанға бостандық талап етемін. Қошан Қуандық, Қазақстан Республикасының азаматы,
Мен Бекзат Максутханға босандықты талап етемін. Үйінен заңсыз барымталап әкеткені үшін іс-әрекеттеріне жауап берсін. Бүгін 3 тамыз 2024 жылы Бекзат Максутханға босандық талап етемін. Мен Омарбай ұлы Қабылхан Бекзат Максутхан ұлына бостандық сұраймын. Мен Кусаинова Самал Сайрамбекқызы, Қазақстан Республикасының азаматымын, тіркелмеген нағыз ата жұрт партиясының бас мүшесі, заңсыз қамалған Бекзат Максутханұлына бостандық талап етемін. Алматы облысы Бәйдібек би ауылы тұрғыны Туғанбай Ерболын. Мен Бекзат Максутхан бауырымыздың шындықты айтып шырылдаған үшін биліктің жазықсыз тұтқандап отырғандығын білемін. Сондықтан биліктен Бекзат Максутханұлын босатуын қатаң түрде талап етемін. Бекзат Максутханұлға босандық бер. Ол қазақтың шырпырын ғана, қазақтың болашағын ойлап, қазақ үшін әділетті сөйлегенге оған не жазықтық бар. Қата болса дұрыстап алсаңдар болады ғой. Оған немене оны сонша пәлеқалан жабасыңдар. Сол түзу азаматты шығарыңдар босандыққа. Мен Дүйсен Сәулеш қызы, тіркелмеген ата жұрт партиясының жетекшісі Бекзат Максутханұлына бостандық талап етемін. Сәлеметсіздер ме? Мен Бақытгүл Рамазан қызы, ата жұрт партиясының басшысы Бекзат Максутханұлына бостандық сұраймын. Босатуларыңызды талап етемін. Мен Бейсенәлі Ажығытұлы, Қазақстан Республикасының азаматымын. Қазақстан билік жағынан ұсталған нағыз ата жұрт партиясының жетекшісі Бекзат Максутханұлының босатылуын талап етемін. Ата жұрт партиясындағы көрші бауырлар, мен Зікір Ақынұлы Еркіннің орталыққа ұсталған Бекзатхан Максутханұлына бостандық талап етемін. Мен Нұрлыбай Берғали Тынышбайұлы, Жамбыл облысы Мерке ауданының тұрғыны. Қазіргі уақытта мына үйтұрқы биліктің Бекзат Максутханұлын қамақтан босатуын талап етемін. Мен Астана қаласының тұрғыны Аршын Жарылғасын, нағыз ата жұрт партиясының жетекшісі Бекзат Максутханұлына бостандық берілуін, оның құқықтары заңсыз тапталмауын талап етемін. Мен Қазақстан азаматшасымын. Мен Бекзат Максутханұлының себепсіз, жазықсыз қамауына қарсымын. Ол бостандыққа шығуын талап етемін. Үкімет басынан. Мен Неғмет Гүлмерем Қатонғарғайда тұрамын. Бекзат Максутханұлына бостандық. Мен қазақ әжесі, қазақ аналар атынан талап етемін. Ата жұрт партиясының жетекшісі, ұлтжанды, алтын жүректі азаматымыз Бекзат Максутханды 2 тәуліктен бері жазықсыз, кінәсіз қамауда ұстап отыр. Бұл не деген бассыздық, бұл не деген басынғандық, бұл не деген заңсыздық, бұл не деген қиянат қазақтың ұлтжанды, алтын жүректі азаматтарына деген. Бұндай заңсыздықты, мұндай халықты қорлауды тоқтатуларыңды талап етемін. Мен Маңғыстау облысы Ақтау қаласының тұрғыны Есберді Асал. Кешеге Дұмал Мұхаммед Кәрім ұлын заңсыз қамап соттап жатқанын қолдап барған үшін тіркелмеген ата жұрт партиясын Бекзат Максутханұлын жазықсыз қамап тастады. Қазіргі таңда тергеу абақтысында. Мен осы жазықсыз отқан Дұмал Мұхаммед Кәрім, Айгерім Тілеужан, Марат Шыланбаев және де тағы да осындай батыр ағаларымыз бен апаларымыздың бостандық беруін талап етемін. Олар нағыз қазақтың батырлары, қазіргі батырлары.
күрес тоқталмайды. Күрес қасқанымыз қалғанша күресеміз. Шіріген жүйе, Назарбаевский клан, Тоқаевский клан бәрі бірде түбінде жауап бересіндер. Қарапайым ауылдан бастап жоғарыда отқан министерство, депутат, әкім бол, ішкі істер қызметінде сала жұмысшысы түбінде жауап бересіндер. Сендер жауап бермесіндер ме? Сендердің орныңызға ұлдарыңыз, қыздарыңыз жауап береді. Аттарыңызды қара әріппен Қазақстанның әрбір бұрышына білдіреміз. Ертең мына жүйе құлайды, сол кезде тарих бетіне қайта жаңартып жазамыз бәрін. Қай рудан, қай өңірден қанша туысқаның бар, қанша қызың бар, қанша балаң бар, бәрі жазылады. Беттеріңізге шоқтай қылып басамыз. Біз сіздер сияқты, жауыз сияқты қамап, не болмаса көрге апарып өлтірмейміз. Сіздерді біз тірілей көмейміз, тірілей жер бетінде жүріп, өздеріңізге өздеріңіз қол жұмсайтынды аламыз. Қара бетсіндер сендер. Жалғыз ішкі істер емес, соларды қолдау көрсетіп жүрген әкім, тағы да басқа адамдардың бәріне айтамыз сол. Детушкаларға да сол айтамыз. Мен Құрбақ Мерей Қоншылы, Үңгіс облысы Бейнеу ауданының тұрғыны, қоғам белсендісі. Мен ата жұрт жетекшісі Бекзат Мақсұтханұлының қудалауы тоқтатылып, заңсыз айыптар алынып, босатылуын талап етемін. Мен Молдасан Бекзат Айтмұхамбетұлы, Чу қаласы Белбасар ауылының тұрғынымын. Дәл қазіргі сәтте Алматыда тұрамын. Нағыз ата жұрт партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтханұлын заңсыз сотталуына қарсымын. Мен Жаңазан қаласының тұрғыны Ектін Қамантайұлы. Ата жұрт партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтханұлына бостандық талап етемін. Және оған тағылған заңсыз айыптарының алып тастауын талап етемін. Мен Құрбай Қанатұлы, Қазақстан азаматы, Алматы тұрғынымын. Бірінші тамыз күні нағыз ата жұрт партиясының басшысы Бекзат Мақсұтханұлын белгісіз адамдар белгісіз бағытқа алып кеткен, және 10 күнге заңсыз қамақ жазасын тағайындаған. Мен осы заңсыз алып кетіп, заңсыз үкім шығарғандарды еліміз заң бойынша жазалануын сұраймын. Және де Бекзат Мақсұтханұлын тез арада босатуын талап етемін. Қазақстан Республикасының азаматы Құлмұрат Сұлтанбаев. Қазіргі таңда саяси көзқарас үшін сотталып жатқан Думан Мұхаммедкәрім мен абақтыда отырған Бекзат Мақсұтханұлына бостандық беруді талап етемін. Тоқаев мырза, сіз елді түрмеге айналдыруға айналдыңыз. Және соныңызбен тарихта мәңгі қалмақсыз. Мен Ахметұлы Бағлан, Қызылорда өңірінің тумасымын. Мен нағыз халықтық партия тіркелмеген мынау сасық билік тіркемейтін ата жұрт партиясының мүшесімін. Мен сол ата жұрт партиясының басшысы Бекзат Мақсұтхан бауырымызға бостандық талап етемін. Бостандық талап етемін. Бостандық талап етемін. Мен Ерлан Сұлқарұлы, Қазақстан азаматым. Бекзат Мақсұтханұлын етерек бостандыққа шығаруын талап етемін. Ол кісі иман жүзді, ақ пейіл, отан үшін ұлт жанды, отаншыл ұлт жанды азамат. Етерек бостандыққа шығуын
талап етемін. Ол кісі адал, білімді, иман жүзді кісі. Мен Маңғыстау облысы Бейнеу ауданы Боранқұл елді мекенінің тұрғыны Төлебаев Қорғанбай Бекзат Мақсұтқанұлының тез арада босатылуын талап етемін. Мен Нұрсапа Нұрқадырұлы Атажұрт партиясының мүшесімін. Мен Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық берілуін талап етемін. Мен Маралбек Шариғатұлы Қазақстан Республикасының азаматымын. Мына тіркелмеген Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық талап етемін. Бостандық талап етемін. Мен Айгүл Қожайұлы, Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық берулерін талап етемін. Қылмыссыз, дәлелсіз адам солай ұстауға бола ма? Бұл не деген масқаралық? Дерхал, бүгін міне үш күн болыпты Бекзат Мақсұтқанұлын ұстағандарға. Қоя берулеріңізді талап етемін. Мен Сәуле Жұмабайқызы. Тіркелмеген нағыз Атажұрт басшысы Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық берілуін талап етемін. Құрметті жеке шаған билік басшылары, Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық талап етемін. Бостандық талап етуші Ділдәбек Қонысбайұлы, Түркістан тұрғыны, қаласының тұрғыны. Бұл биліктегі Тоқаевтың қателіктерін, оның дұрыс емес жерлерін айту айып па? Бұл қандай статья? Немесе қандай айып бұл? Дұрыстап талап ету, талап етем дұрыстап түсіндіруді. Бұл бандиттер бізге күн бермейтін болды. Қазақстанның басшысы 100% қолдап отырған әңгімесін, сөзін, насихатын 100% қолдап отырған Бекзат Мақсұтқанұлына қателіктерін, айыптарын алып тастап, айыбын алып тастап, бостандыққа жіберуін талап етемін. Менің аты жөнім Ардақ Бірдәулетұлы, Қазақстан Республикасының толыққанды азаматымын. Мен Атажұрт ұйымының жетекшісі Бекзат Мақсұтқанұлы босатуын қатаң түрде талап етемін. Мен Маңғыстау облысы Ақтау қаласының тұрғыны Қажыбаев Кенжеұлы. Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық берілуін талап етемін. Мен Мұхаммед Сұлтан, Қазақстан Республикасының азаматымын. Жазықтан жазықсыз, ешбір кінәсі жоқ, қылмыс жоқ Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтқанға бостандық тілеймін. Мен қазақ азаматын Шайхұлхан Төлгенович, Атажұрт партия мүшесі болам. Мен журналистке Думанға осы күн август 24 жыл Думанға бостандық талап етем. Мен Мәулен Ерсайынұлы, Қазақстан Республикасының азаматымын. Орал қаласының тұрғынымын. Мен мынау сатқын биліктің тұтқынында отырған Атажұрт партиясының көшбасшысы Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық берілуін талап етемін. Мен Қазақстанның азаматы Назатбек Мажынқанұлы, кеше ұсталған Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық талап етемін. Ол азаматтың ешқандай жазығы жоқ. Елімде беңіріп жүрген азамат, босатуларыңызды талап етемін. Бүгін 2024 5 тамыз Астана қаласынан Адал Нұрбол боламын. Мен заңсыз тұтқындалып, барымталап алып кеткен Бекзат Мақсұтқанұлына бостандық талап етемін. Менің есімім Нұрлан Тұралыұлы. Бекзат Мақсұтқанға сонымен қатар саяси тұтқындардың барлығына бостандық талап етемін. Мен Тілек Ниязбекұлы, Қазақстан Республикасының азаматымын. Тіркелмеген Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұтқанұлын тез арада босатуын талап етемін.
Мен Астана арасын тұрғын Мухаммед Ақат. 1 тамыз 2024 жылы Бесінің атына барымталатын кеткен Бекзат Мақсұханұлына, Атажұрт партиясының жетекшісі Бекзат Мақсұханұлына бостандық талап етемін. Мына заңсыз советтік қудалау қуғындау тоқтатылсын. 21 ғасырдағы нарықтық ақпараттық қоғамда советтік жүйенің мынадай қудалауы өте өрескел заңға қайшылық жасау болып табылады. Сондықтан мен Бекзат Мақсұханұлына әділдік жолындағы күресіп жүрген ұлт жанашыры ретінде Атажұрт партиясының жетекшісін қолдаймын және бостандық талап етемін.